Еліміздегі саяси науқанға жасы 18-ге толған жастар да қатысып жатыры. Дауыс беру учаскелеріне алғаш рет келген олар өз таңдауын жасады. Бұл біздің еліміздің жарқын болашағы үшін қосқан үлесіміз дейді олар. Дәлгәлерге сәтте 552-ші дауыс беру учаскесінде тұрмыз. Таңғы сағат 7-ден баста өлдерінің жұмыстарына кірісті. Тұрғындар белсенді түрде келіп қатысып жатыр. Жалпы мұнда дауыс берушілердің саны 2000-нан асады. Дәлгәлерге сәтте менің қасымда мұндай саяси науқанға алғаш рет қатысқан Жаслан қайдасып тұр. Жаслан, жалпы мұндай саяси науқанға алғаш рет қатысып тұрсыз. Көңіліңіз қалай? Күн күйіңіз керемет. Жалпы сәл қобалжу сезімі бар, және де үлкен жауапкершілік сезімі бар. Себебі бүгінгі біздің берген дауысымыз бұл мемлекетіміздегі үлкен өзгертулерге алып келетін маңызды шешім деп ойлаймын. Сондықтан да үлкен жауапкершілік, азаматтық жауапкершілік, және де осы республикамыздың кәмелетке толған азаматы ретінде бұл өзінің маңыздылығын сезіну, яғни сенің дауысың дәл бүгін өте маңызды, дәл сондай сезімдерді тудырып тұр. Сөйтіп Жаслан қайдасып дауыс беру учаскесіне ертемен келіп өз таңдауын жасады. Референдум алғаш рет қатысқан оған сыйлық берілді. 552 учаскемізден шағын ғана сыйлығымызды қабыл айтыңыз. Көп-көп рахмет. Ал Сазды ауылындағы нөмірі 90-шы дауыс беру учаскесіне Әсет пен Әсел қатар келді. Олар егіздер, аралары 30 минут. Биыл Алтынай мектебімен қоштасқан түлектер алғаш рет дауыс берді. Қазақстан дамуына өз үлесімізді қосу ретінде бүгін бірінші рет дауыс беруге келдік. Көңіл күйіміз өте керемет. Және біз дауыс беру ретінде болашағымыздың айқын болуына зор үлес қосады деген оймен дауыс беріп жатырмыз. Бізге шағын ғана сыйлықтар беріп жатыр. Болашақта мен заңгер мамандығы болғым келеді. Және заңгер мамандығы болу ретінде Қазақстан дамуына өз үлесімді қосамын деген ойдамын. Әрине қобалжып тұрмын бірінші рет, себебі бірақ та өте керемет. Өзімнің бірінші дауыс беруім бір үлкен жауапкершілік. Батыс-Екі ауданында орналасқан 541-ші дауыс беру учаскесінде де жұмыс қызу. Халық референдумға белсенді түрде келіп қатысып жатыр. Назерке Есімбайда биыл 18 жасын тойлаған. Енді тәуелсіз Қазақстанның азаматы ретінде өз дауысын беріп жатыр. Алғаш рет дауыс беріп отырмын. Бұл біздің Қазақстан Республикасының болашағы үшін деп мен бұны қарастырамын. Және де бір дауыс болса да бұл біздің болашағымызға үлкен ықпал тигізеді деген ойдамын. Мұнда Назеркеден бөлек жасы 18-ге толған 20-ға жуық дауыс беруші тіркелген. Жалпы мамандар саяси науқанға тұрғындардың қатысымы жақсы екенін айтады. Жалпы біз 7-ден бастап біздің жұмысымыз басталды. Халық саны өте жақсы. Қазір сағат 10-ға дейін уже 200-дің үстінде адамдар дауыс беріп үлгерді. Қатысым жақсы, қатысым белсенді. Бізден қазір мүмкіндік шектеулі адамдардың үйіне сағат 10:30-нан бастап барамыз. Арыз бойынша үйлеріне барып дауыс жинаймыз. Жалпы 9 адамның үйіне арыз түсті бізге. Сол 9 адамның үйіне барып дауыс жинаймыз жалпы. Біз 7-ден басталған кезде естің алдында уже 30 адамдай тұрды. Енді сағат 10-ға дейін 200 адамға дейін жинақталды. Дәл қазіргі уақытта учаскелерде жұмыс қарқынды. Дархан Мектепбай, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.